Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі Ақсу қаласының ауылдық аймағындағы Ребровка ауылында 160 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Күні кеше Кронос Павлодар жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдері ауыл тұрғындарына құны 14 миллион теңгені құрайтын бірге инвестициялық жобаны таныстырып, сүт өндірудің тиімді тұстарын айтты. Фирмаға Голштейн фриз тұқымының өнімділігі жоғары сиырларын сатып алу жоспарланған. Олар тікелей Германиядан жеткізіледі. Селекция жұмыстарын жүргізу де жоспарланып отыр. Заманауи технологиялардың арқасында мал тек қана фирмада азықтанатын болады. Қазіргі уақытта бөлінген аумақта жерді игеру бойынша белсенді жұмыстар жүргізілуде. Болашақ шаруашылыққа жақын орналасқан 2000 гектардан астам жерді суару үшін еуропалық жетекші компаниялардан соңғы үлгідегі техникалар алынды. Жұмыс барысында барлық ұсақ түйектер ойластырылған. Общее стадо будет 3500 голов. Мал басының жалпы саны 3500 болады деп жоспарланып отыр. Қазіргі уақытта суармалы жүйенің құрылысы жобалануда. Суармалы массив үшін құбыр, тауарлы сүт фермасы үшін жемшөп базасын өндіру жұмыстары жүргізілуде. Шайма массива производства кормовой базы для молочно-товарной фермы. Жаңа сүт фермасы ауылдық елді мекенде жұмыссыздық мәселесін шешуге атсалыспақ. Ең әуелі ең жақын ауылдардың тұрғындары еңбекке тартылады. Қызметкерлерге барлық жағдай жасалатын болады. Жұмыскерлердің өзіне және отбасына жайлы баспана салу жолдары да қарастырылған. 160 адамға жұмыс орны бар деп отыр. Енді ауылда жастар жүр міне. Таңертең кетеді, таксимен кешке келеді. Ем жерден жақын жер енді өзім ойым енді. Өзім істеймін деп айтпасам да енді жастар істейтін шығар деп деген ой бар енді. Жоба бойынша халықта жергілікті өндірістің табиғи және қышқыл сүт өнімдерімен қамтамасыз ету үшін жылына 14,5 миллион литр сүт өндірілмек. Жаңа шаруа қожалығының арқасында бюджетке төленетін салық төлемдері 150 миллион теңгеге өседі. Кәсіпорын 2025 жылдан бастап жұмысын бастайтын болады. Жанасыл Серікбол, Артур Поляков, Дәулет Қошқарбаев, Ерсі Ақпарат, Ақсу ауылдық аймағынан.